4-cı mamır tağ namazı zikirinen akbarat. Kengistikte tik tört burş köründü. Tik tört burştın ortasına sızıqşa sızılıp 2-3 burştan kuralgan bir tik tört burş. Kelesi de 4 kerege közden kuralgan bir tik tört burş boldı. Kelesi körüniste keniz astında çüzüp jürgen su perisi köründü. Su perisi audarlık kalgan bir kayıktın mağında çözüp jüreken. Bismillahirrahmanirrahim. Bu yıl kiyik tölü kubeyedekin erikşe. Jene de tuğan tölder öte mıhtı, sonday tözümdü bolıp keledekin. Jerdin en tereğinden dümpuler boladı. Bu jerdin tınısı degen akparat alındı. Sonday tuğan aydın salkındığı jan janvarlarga jaksı əsir etip, jündер мен тұяқтарын сауықтырады екен. Биыл әдеттегідей жаңағы малдардың түлеуі, жаңағы жидіп-жидіп жүндер түсіп қалу жағдайлары өте аз болады екен. Сондай-ақ әділеттілікті орнатамыз деп әділетсіздікке дем бергендер антұрғандар деген ақпарат келді. Сарбай ата белгісімен зікір қуатында бауырға шипа, еңсе түсуден дем қуаты бар. Бисмиллахиррахманиррахим. Мамырдын 4-ү таңгы зикирдеги акпараттар. Зикирде үндү улутунун атасы алакан жайып тилек тилеп отурду. Одан таудун ичинде саркырап суу агып жатты. Сол жерде өзге улуттун аталары баары тилек тилеп турду. Таудун ичиндеги сууда өзгөрүш болуп турду. Бир караганда ижипке уксас кап-кара нерсе агып жатты. Одан суу таптаза болуп, суудун асты көрүнүп турду. Велосипед теуіп бара жатқан көп ер адамдар көрінді. Үнемі велосипедпен жүргенде адамның тобығы мен табанындағы тамыр байланып қалады екен. Өйткені жерді баспай, табаны жердің исін сіңірмегендіктен осындай жағдай болады. Сары қоңыр тау көрінді. Ол жерде құстың ясына ұқсас көп ұялар болды. Сол жерде ер адамдар намазға жығылып жатты. Жайылып жатқан дастархан көрінді. Берекелі болсын деген үн келді. Көріністе Заманбек Нұрхаділовті көрсетті. Сол жас кезіндегі түрі столдың үстінде отыр, жиналыс болып жатыр ма? Заманбек Нұрхаділов өте қатты ашулы екен. Аузынан жол, жол, жол деген сөздер шықты. Келесі көріністе Олжас Сүлейменовті көрсетті. Басы жалаң бас, түрі әбіржіп кеткен, құлағына үлкен құлақ қап киіп алыпты. Бір кітапты ашып оқып отыр. Құран Кәрімді оқып отыр екен. Келесі көріністе қатты жер сілкінісі болып жатыр. Өсіп тұрған тоғайлар жермен қоса бөлініп, қисайып жатыр, жартастар да бөлініп жатты. Бір жағынан су көтеріліп, жел де соғып жатқан көрініс болды. Қиыр шығыс Владивосток деген үн келді. Өскеменнен Жанар. Сәуірдің 28-і ақшам зікірінен ақпараттар. Армысыздар, ақшам намаз зікір көріністе Сарбай ата белгісімен аққоқысы көрінді. Басы төмен түсіп ауырып тұрған байқадым. Судың құрамынан тиген залал деп ұқтым. Құс ауырып тұр екен. Одан кейін көріністе биік-биік етіп арбаларға шөп басып алыпты. Қарасам, өте көп адамдар қатар-қатар арбалармен жарысып келе жатты. Одан кейін көріністе жалаңбас тұрған ер адам айналасы қалың қар екен. Оң қолында ас құятын ожау болды. Сол қолында жанып, орта белге келген жанып тұрған қарайып кеткен ағаш ұстап тұрды. Одан кейін көріністе жайнамаз көкте тұрғанын көрсетті. Ақ сеңгір, көк сеңгір деген сөз салды. Одан кейін көріністе тышқан дән секілді алтын ділдәні мұжып отырды. Одан кейін көріністе пойыз қатты жылдамдықпен жүріп кетіп бара жатты. Үстінде ою қаз қатар артында қалып қалды. Кеңістікте үлкен керней көрінді. Одан кейін көріністе адамның көзінің түсі өзгергенін көрсетті. Одан кейін көріністе әуеге ұшатын ескі орыс кемесі секілді тетіктері және пуск деген жазуы анық көрінді.
ол жоғалған бір әуе кемесі сияқты. Одан кейін кеңістікте күн басты адамның таңбасы тұрды, артынан жан жануарлар бейнесі көрсетті. Судағы ірі балықтар адамдарға шабуылдайтын көрінеді. Майами қаласы деп келді. Одан кейін көріністе кемешектегі ана үй ішінде екінші алдында отырған кемешектегі әйелді жасы үлкендеу ана отпен сол жақ бетінен құлақ тұсына шырақ секілді қолына ұстап алған емдеп жатты. Одан кейін Заманбек аға екен және қасында әйел бейнесі көрінді. Мақпал сырлас мұндас болды деген сөз келді. Ата жолдық ер адамдарға темірді үйгеру керек деп салды. Армысыздар қазақ елі, бүгінгі зікірдегі келген ақпараттар зікір үні көпке көтерілген кезде жүрекке салды. Сауырғ ата ордасында қазір жан жақтан келген адамдарға қамшы емі жүріп жатыр. Сол себепті келген үн орданы адраспамен аластап, тұзды сумен жуу керек деді. Өнен кейін төбеден адамның басын көріп тұрмын, төбеден. Сол жаңағы адамның орайында көрсетіп өтті. Ол бекер емес орайды көрсетіп атқаны. Сол себепті ер адам болсын, әйел адам болсын, басы жабық болу керек екен. Соны оқтым. Одан кейін көмбе дейді, табаннанды пісіретін ыдысты көрсетті. Екеуі бір-біріне жабылып тұрды. Бір кезде соны ашып тұрып көрсетті. Майсыз табада қуырылғандай болмаңдар деп. Ол оны не себепті айтты? Оны айтқан себебі әркімнің өзінің амалы болу керек, тақуалығы болу керек, Аллаға құлшылығы болу керек. Одан басқа да амалдар, Құран хатым шығартып, құрбандық шалдыртып, сол бір табан болса да Аллаға құлшылық жасап, бір табан болса да жақындаудың несін көрсетіп өтті. Одан кейін ордада оюлы сырмақ, керегеде түскейіз, өнен кейін жайнамаз солардың бәрін көрсетіп өтті. Жаңағы сырмақпенен жерде жатқан текеметте жасыл, қызыл, көк, сары түс болу керек екен. Ал өзіміздің жайнамазда жасыл түспен шетінде, жасыл түспен сары түс болу керек екен, соны көрсетіп өтті. Бүгінгі ақпаратта ордаға Шахып әулиеміз келді. Орданы аластап, тазалап өтті де. Өзінің мына елінің ішінде, Қазақстанның ішінде жаңбыр болмай тұрған жерлерге қолдауын салатындығын айтты және бұлай ескерту жасап кетті. Осы үш ай май айынан бастап құрбандық шалмағандар құрбандық шалсын, алдағы сынақ апаттардан аман есен өтуге әрбір босағадан шалынатын құрбандыққа дайындалсын. Әркім барымен әрине, бары қолда барлары үлкен ірі қара малменен, жоқтары өздерінің Алақ тоқтылары менен де құрбандық шалсын деген хабар жетті. Онан кейін Айша бибі анамыздың бір жақсылыққа жол бастауы деп қабылдайық бұны. Әркімнің санасы ашылған әйелдердің үлкен қателігі, мынау мен балалы болсам болды, кім болса да әйтеуір өзімнің көңілім қаласа болды деп біреуден балалы болып отырған мына келіншектерге ескерту, олар өздерінің нешінші әйел болса да өзінің некелесіп бір ерге өзінің некесін қидырса жақсы болады деген үні келді. Ойланарсыңдар деген ниеттеміз. Бисмиллахиррахманиррахим. Қайназар ата қолдау салды, зікір көріністе ғажайып жаратылыс әлемі көрінді. Ақ түсті қағба есігі ашылады екен, ашылуға дайын тұр. Аң құстар жаңа құбылысқа қуанады екен. Аспанда жеті түрлі шемгерді көрсетіп өтті. Қызыл түсті шемгер жер бетіне өте көп түсіп жатқан бейне көрініс болды. Кейінгі көріністе шетел мемлекеттерінде пойыз жолдарында үлкен сынақтар басталады. Америка мемлекеті деп келді. Аспан тіреген көп қабатты үйлердің құлауы жиі орын ала бастайды екен. Тұмсықты қара қарғалар көбейеді екен шетелдерде. Адамдарға шабуыл жасап жатқан бейне көрініс болды.
Аса хан кур эрекше мейримди Алланын аты менен баштаймын. Урдага акан жер ата кел домбрасы менен ордан алаштады, каралык сылып түшүрдү. Өмүрүм тектен тек көтпөптү. Артымда менин аным чалар калкым калды. Атымды аспандаткан аным калды. Бир кулагердин тарыхынын өзү бүткүл калкка берилген сынак ба дерсин. Өмүр болгон соң менин де кате баскан жерлерим болду. Бирок жамандыктан жакшылык көп болуп чыкты. Байлыгым мен атым калган жок. Кулагердин бир өзү 10 жигиттин табысын бир жолду салып берүүш эди. Мен аны калк менен бөлүшүп отурдум. Жаз үлкөн деп аксакалга жетим жетир деп ал сиздерге таратып жиберетимин. Бәрін өзіме жинай берсем, Карымбайдын ак өзі болуп чыгуш эдим. Казіргі әншілердің ішінде жомарттар аз, бәрін өздеріне жинай береді. Зәулім үйлер мен жарысууды әдетке айналдырды. Дүниянын кулу болуп кетті. Мындай жандарды өнердің киесі атуы да ғажап емес. О, іштен ұруың мен демей ме? Осы жағында есте сақтау керек. Өнер иесі халықсыз ешкімде емес. Халық өнер арқылы әншіні сүйсе, әнші де халықтың қадірін білуі керек. Халық зор күш, ендеше халықты қарумен қорқыта алмайсың. Халықтың жүрегі нәзік, оны шынайы махаббат пен таза еңбегін өнеріңмен ғана жаулап аласың. Әр өнер иесі осыны ескеруі керек, деп кетті Ақан Сирата. 4-ші мамыр ақшам намазы зікірінен ақпарат. Аспан кеңістігі ашылып, жер бетіне жарық нұр түсті. Еліміздегі жасыл түсті таудың ұшар басына жарық нұр құйылып тұрды. Халық жаппай оянады. Таудың ұшар басынан су тасқыны жер бетіне жайылып жатты. Бисмиллахиррахманиррахим. Қазақшылықты ұстанғандардың жүрегі ағарады, дертінен жазылады деген ақпарат алынды. Мұнда қазақшылық ұстану арқылы жүрек дерті оңай жазылады деген түсінік келді. Селқостық жанды өлтірер, арамас тәнді өлтірер деген үн келді. Сондай ақ арқа құрысқан кезде суықтықпен қоса өрістік кене еніп, арқаға тас кене болып жабысады. Қойдың жүнінен жұқа да болса, кеудеше киіп терлегеннен жағы өрістік кене өледі деген ақпарат келді. 77 санмен байланысты нығметтер түсіп, түйіндер шешіледі. Бейсенбі күннен 3-4 күн аралықта ұйқысыздық, жүрек өрек буу секілді күйлер болады, бұл тазару. Аластануымен байланысты құбылыстар деген ақпарат келді тылсымнан. Зікір қылатында несеп жолдарына шипа, көз қарауытуға, бес шошынуға дем бар. Бисмиллахиррахманиррахим. 2-0-0 саны көрінді, сосын 2 былай өзгеріп 3-ке айланды, 3-0-0 болып. Сонда көрініс болды. Және де аққу сияқты болды, аппақ, бірақ қанаты жоқ, құйрығы бар. Енді жылан былай иреңде былай жүрсе, ол былай жүріп. Сонда көрініс болды. Және де сая су болып көрінді да, бір жол бар екен, көлікте жүретін. Сол жерде сая су сияқты былай сулар тұрды, өте саяз болып, ол мұнай екен. Мұнайшылар көрінді. Және де бастарын көтеріп, қабырғадан бастарын қорған бар, бастарын көтеріп тұр. Қойлар, мал, иттер де арасында бір жалмауыз арасында бар екен, басын, шашуызын арасында басы көрінді. Бисмиллахиррахманиррахим. Зікірде бірінші ақпаратты әттегенай деген сөз келді. Соңынан мынау қазір кезде халықтың алдында жүрген, халықтың алдына шығып сөз айтып, халыққа үлгі көрсетіп жүрген адамдардың боқ дүниенің шырмауына шырмалып, нәпсісінің құлы болып, сондай өкінішті жағдай болған жайында ақпарат келді. Келесі де сөз келді. Бардың қадірін біл, барды бағалай біл деген. Сосын бір ағаштың ұсақ жаңқалары көрінді. Ұсақ-ұсақ
ağaçтын усак жаңкасын сен кичинтай усак деп жарамсыз деп ойлама. Оның да пайдасы бар, берері бар. Оны жақсаң от боп жанады, жылу таратады деген мағынада ақпарат келді. 3 мамыр 23-жыл ақшам зікірінен Бисмиллахиррахманиррахим деп бастайын. Пірбекет баба белгісімен ақпарат, көрініс, табиғат құбылысы, шағыл топырақтар көшкіні, үйлерді топырақ басып жатқан көрініс болды, үн келді. Араб елінде үлкен табиғи апаттар орын алар деген. Желмая болып есіп бүгінде сәрсенбінің кешінде келіп еніп ақорда төріне шапанымның ұшымен аластап өттім төрт бұрышын өзім бір. Адамзат баласы бүгінде тойымсыз аш көз болып қанағатсыз болып бара ма? Кешегі өткен дәуірде қанағат тұтып қара су мен қара нанды қадір қасиетін жоғалтпаған бабалар бүгінде аруақ болып бас шайқап тылсымда бақылап тұрған жайы бар қазақ деген еліңді. Ар ұятты аттаған билік басы бүгіннің құздан құлап ұшатын анау жайы бар. Жетесіз бүгіннің ерпендесі басынан бөргі тайып сыналатын күн туар. Қу тіршілік қамын жеп әруақ аттаған ұрпақтар жолдары бүгінде жабылып жергезіп оралар ата тегіңіз деп осы бір аталы жолыңа. Ошақ тазалығын сақтамаған әйел заттары қара қуат жиып бойларына зынданға кетер құрып бір. Адалдықты ту қылып аманат арқалап бүгінде азғана тобы аталы жолыңның биік шыңдарды бағындырар кез болар. Жалғаны өтсе ақ жолтай ұрпақ соңына деп ақпаратын көктемнің нөсерлеген жауынындай төгіп өтті пір бабаң деп кетті Бекет ата бүгінде. Бисмиллахиррахманиррахим. Бүгінгі күнгі 3-ші маусым күнгі кешкі ақшам намазының ақпараты. Бірінші көріністе бір дәу жол барыс кеп аузын бір атала ашты, жаңа қарауық деген сынау-мансынау бәрін жинап жұтып жатыр. Оны жұтты, содан бір уақытта бір қара мәшине боп келді. Кеп тоқтағаннан кейін бас жағы мысық болды. Ол мысықты бір дәу айдаһар жылан келді де сол күйі жұтты, бір адамман қосып қара орамалды жаңа арабтар киетін не бар ғой? Паранжа. Паранжа сонда киген екен, соның бәрін жұтып кетті. Содан бір әйелдер келді. Әйелдерге сол зікірге қатысып біраз әйелдер қарап тұрды. Сол бүгінгі көрініс. Бисмиллахиррахманиррахим. Ақсақ темір ата қолдау салды. Зікір көріністе Астанада үлкен өзгерістер орын ала бастады. Орыс ұлтының шіркеулерінде құрбандықтар шалына бастайды екен. Өзге ұлт әулелері зікірге, кешкі зікірде көптеп сапқа тұрған бейне көрініс болды. Индия халқында қатты лайланған жауындан адамдар тұншығып, қатты зардап шегіп жатқан бейне көрініс болды. Орыс мемлекетінде өзгеріс басталады екен, қазаққа деген ниеті ауады екен Путиндің. Көптеген түрлі түсті зікірден шыққан нұрлардың қуаты әлемге қатты найзағай болып, аспанда күркіреп бір көріністерді шетелге қарай алып бара жатқан бейнелер көріністер болды. Атқа мінген аспан тіреген батыр келді. Алпамыс батырдың атамына жолына қолдау түседі деген ақпарат алынды. Бисмиллахиррахманиррахим. Аса қамқор ерекше мейірімді Алланың атымен бастайын. 4-ші мамыр ақшам намазындағы зікірде көрініс, зікір оқылған кезде әйел адамды көрсетеді, төмен қарап отырған тізерлеп, үстіндегі киімі қара киімде болды. Әлден уақытта ер адам келді. Ер адамда жаңағы ақ киінге нұр шашып тұрды. Әйел адамға келген кезде, жаңағы жақындаған кезде әйел адамда жаңағы құлпырып, өзгеріп жаңағы түрінде қуаныш пайда болды осында көріністе. Бұл не мағына дегенде, биылғы жылы әйел адамдар
тұрмысқа шығады ата жолынан. Осында көрініс. Екінші көрген көріністе көктен су ағып тұрды. Өте көк мөлдір таза. Және судан жан жаққа тамшылар аққан кезде алақан жайылған алақандар көрінді. Осылай суды және тамшы суды ұстап атқан. Сонда неткенде Анар Асылбек деген осындай сөздер келді. Сол судан ішіп атқаны. Содан кейін көрсеткені ер адам шайтан арба дейміз, орысша велосипед. Сонымен шеңбердің ішінде айналып атты. Айналып атқан кезде әлден уақытта шеңбер бірге айналды. Осында көріністі. Сонда сұрағанда осы тұрып қалмай еңбек қылып атқандарға жаңа бойына қасиет қосылып атыр осындай. Қуат қосылып атыр осындай сөз келді. Содан кейін көрсеткені нұрланып бір әйел адам келе жатты көктен төмен қарай түскендей осылай. Соны сұрағанда аққуларын сатыға көтеріліп атқанын айтты. Сынақтан өтіп аққулар саттан көтеріліп атыр деп. Соны көрсеткені бұрыл деді. Сосын Өскеменнен жанар. Сосын келгенде жанарға қамшыдан өтсін деген сонда өңгөлді. Содан кейін 3 4 5 сұңқар ұшып келді. Қонды, қонақтағанда бәрі бір неде, бір жастағы құс сияқты отырған, қонақтап отырғанда сонда айтты, 3 айдан кейін ер азаматтарын несі сатыға көтеріледі деген. Осында көріністі. Урдағы тәуке хан келді, хандық тәжімен ордан аластады, қаралық сылып түсірді. Атадан ұл туседі, ата жолын қуседі дегендей, әкем Салқам Жәңгірдің берген тәрбиесін халық жолына жұмсауға тырыстым. Бұрынғы билік жүйесіне өзгеріс кіргізуге күш салдым. Қасиет Түркістанда хан сайланып, ұсақ рушылдықты жойдым. Билік басына тек қана хан тұқым ғана жинамай, қараша халықтың ішінен де алғырларын қатарымызға тарта білдік. Халықты бір орталықтан басқаруды қолға алып, билер кеңесін құрдым. Өзім де солардың асыл кеңесіне құлақ түріп отырдым. Хан жалғыз өз ешнәрсе істей алмайды. Маңайында халықты ойлайтын адал ниетті жандар көп болса, елдерге сібекке түседі. Жас үлкендердің ақыл кеңесі назарда болса, ел бірлігі нығая бермек. Ханды халық мойындаса ғана көсегесі көгереді. Жүрегінде өз халқына деген махаббаты болмаған ханның дәурені ұзаққа бармайды. Тарихта жаман аты қалады. Ханның бойындағы басты қасиет әділеттілік болса, ол барлық кедергіні бұзып жарып шығалады. Бүгінгі қазақ билігінде осы қасиеттер жоқ, жалтақой, қорқақ басшы ел билеп жартпайды, деп кетті Тәуке хан. Алған Сарқытжан Әділхан қызы. Thank you.
da jana ana yerde oturup oylanıp otursam 9 yıl burun osu sapraştın yer kızın kasmetim köprüsü bastap edim. Sonu meri jaman bolgan jok. Kazakstan dalasından artıp Fransız Rimge kettim bäri. Kazakı filialdarımız Германия, Австрия, Болгария, Франция, Кипр. Өзі бәріне келесек мақтана бергендей болармыз. Өзі Африкада да алғашқы тәсіптеріміз шығып, орталарымыз жұмыс істеп жатыр. Енді құдай ұзағынан жүйіндірсін. Сондықтан енді мен де білмедім, мен де толғанып ойланып отырмын. Бәрі бір өлең бар ғой әлгі. Жүз жасаған жан болатын деп. Кәсіп пенен қаскелеңнің ортасында жүріп, әлемді аузыма әлемді аузыма қараттым деген сияқты мен де осы қаскелең мен кәсіптің ортасында шапқылаған талай күндерім өтті. Енді сол бүгінгі таңда үлкен қуанышқа жетіп отыр. Сынақтан өтті артымнан Айша бибі анасының туын көтеріп. Енді сол қыздардың бірі осында алғаш мен жіберген